Соңғы 100 жылда болмаған суықтың келетіні рас па? Қыс қызылордалықтарға қандай тосын мінез танытқалы тұр? Күздің соңғы айында ауа райы жанға жайлы бола ма? Көпшілікті толғандырған сауалдардың жауабы келесі бейнематериалда. Синоптиктер қарашада күн райының қалыпты болатынын айтуда. Қазгидромет берген мәліметтерге сүйенсек, күздің екінші айында күн салқындай түскенімен күрт суытпайды. Айдың үшінші он күндігінде ғана ауа температурасы төмендеп, суықтың лебі сезілмек. Айдың аяғында күн салқындайды. Түнде 0-5 жылы кей жерлерде 5-10 аязға дейін салқындайды. Күндіз 10-15 жылы және айдың аяғында минусқа ауысады, яғни 0-5. Деректерге сүйенсек, қараша түлік семіретін мезгіл. Ертеде салық малын осы айда жинаған көрінеді. Оны халық қараж, қарашы деп қаражат жинаушы мағынасында атаған. Осыдан барып қараша ай атауы қалыптасса керек. Мамандар берген мәлімет күздің кенже айы қарашаның биыл еркелік таныта қоймайтынына саяды. Жанға қалыпты болмақ. Тек аймаққа тән жел, шаңды дауыл бұл айдың еншісінен де алыстай қоймайды. Ал алдағы қыс анау айтарлықтай үскірігімен есте қалмайды, дейді синоптиктер. Биыл 100 жылда болмаған қыс түсет деген көп арасында кеңінен таралған ақпар жалған болып шықты. Қазгидромет мұны теріске шығарып отыр. 2-3 жылдың көлемінде байқасаңыздар, осы 100 жылда болмаған қыс болады, күн қатты салқын болады деп айтылып жатыр. Бұл жалған ақпарат, ол ақпаратқа сенбеулеріңді сұраймыз. Биылғы қыс салқын болады, өткен жылғымен салыстырғанда салқын болады, бірақ 100 жылда болмаған қыс аномальный қыс деп айта алмаймыз. Айдың ортасында облыстың кейбір жерлерінде жауын шашын мөлшері көбейіп, көктайғақ болуы ықтимал, ал алғашқы қар айдың соңында қылаң береді. Шолпан Исабекова, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.